достар сәлем. 14-ші есеп бізде аш а 11 тең болады 20 болса, онда бізге а7-ні табыңдар деді аян. Ол үшін біз мына аш а 11 дегендерді ашып аламыз. Яғни бізде мына формула бар еді ғой, ан тең болады а1 плюс н минус 1д деген. Осы а3-ті соған келтіреміз. Мысалға а3 тең болады мына жерде а1 плюс н минус 1 деген 3 минус 1 2 болады, я 2д. А11-ді дәл солай формула келтіріп аламыз. А1 плюс 11 минус 1 дегенім 10D болады. Енді осыны А3-тің орнына мынаны қоямыз. А11-дің орнына мынаны қойып жазамыз. Яғни А3-тің орнына А1 плюс 2D дейміз. Плюс А11-дің орнына А1 плюс 10D дейміз. Тең болады 20 дейміз. Так, мына жерде ақшамдайтын болсақ 2А1 плюс 12D. Ол тең болады 20. Мынаны 2-ге бөліп жіберуге болады барлығын. Сонда бізде А1 плюс 6D тең болады 20. Осыдан А1-ді тауып алсақ, А1 тең болады 20 минус 6D болады, иә. Так, енді біз А1-ді өрнектеп алдық міне. Енді бізге нені тап деді? А7-ні тап деп тұр ғой. А7 дегенім ол мына формулаға келтіріп жазамыз, иә. Бұны да ашамыз. А7 дегенім ол тең болады А1. А1 дегенім менде мынау, иә. Осын жазамыз 20 минус 6D. Өрнектеп алдық. Плюс n минус 1 деген 7 минус 1 6D, иә. 6D. Так, сонда ойбай, мынау жерде 20 емес, достар. Мына 20-нан бәрін 2-ге бөлдік қой, сол кезде мынау 10 болады. Мынау 10 болады. 10. Так, минус 6D мен 6D қысқарып кетеді, сонда менде 10 шығады. Сонда жауабы бізде А7 10-ға тең болады екен. Келесі екіншісін көрейік. А7 плюс А13 тең болады 24 болса, оның, так, прогрессияның 10-ші мүшесін дейді, яғни А10-ды табыңдар дейді, иә. Бұны да дәл осылай жаңағы мына формула бойынша ашып жазып аламыз. Яғни А7 дегенім ол А1 плюс 6D болады. А13 дегенім ол А1 плюс 12D болады. Енді осыны орындарына қойып жазатын болсақ, теңдеуге 6D плюс А13 дегенім А1 плюс 12D, ол менде 24-ке тең, иә. Осыдан 2А1 екен қосып жіберейік. Мына жерде 18D болады, ол тең 24-ке. Мына жерде де 2-ге бөліп жібере қояйық барлығын. Сонда А1 плюс 9D тең болады 12-ге. Бұдан А1 тең болады 12 минус 9D болады, иә. Мына А1-ді өрнектедік. Енді бізге А10-ды тап деп тұр ма? А10-ды формулаға жаңа қоямыз. Сонда а формула бойынша мынау жаңағы не ғой? А1 плюс n минус 1-ді ғой. А1-дің орнына мына біз өрнектедік, иә. Осы өрнектегенді қоямыз. 12 минус 9D плюс n минус 1 деген 10 минус 1. Бірден жазайық, 9D болады, иә. Бұл жерде де қысқарып кетіп тұр. Минус 9 мен плюс 9-ды. Сонда 12-ге тең болды. Жауабы А10 тең болды бізде 12-ге.